Күлбеке баяғыда анасы қайтыс болған бір қыз болыпты. Анасын бақшада жерлепті. Қыз анасын қатты сағынатын. Ол бақшаға барып жылап тұратын. Бір күні әкесі басқа әйелге үйленіпті. Өгей анасы өзімен бірге екі қызын ертіп келіпті. Олар қызды ұнатпапты. Өгей анасы қызға ас үйге бар. Енді сен біздің аспазымызсың депті. Қыз күнде ас үйде жұмыс істепті. Түнде де сол жерде ұйықтайтын. Сосын бәрі оны Күлбеке деп атап кетіпті. Бір күні патша ұлына қалыңдық іздепті. Ол үлкен бал өткізіпті. Күлбекенің әкелері де шақыру алыпты. Күлбеке өгей шешесіне «Мен де балға барғым келеді» деп өтініпті. «Сенде көйлек те жоқ, билей де алмайсың. Барсаң бізді ұятқа қалдырасың» депті өгей анасы. Күлбеке бақшаға барып тілегін айтыпты. Кенеттен тілегі орындалыпты. Ол әдемі көйлек және әсем аяқ киім киіпті. Ханзада Күлбекені көріп бірден ұнатыпты. Және биге шақырыпты. Күлбеке үйге қайтып бара жатқанда, баспалдақта туфлиінің бірін түсіріп алыпты. Ханзада Күлбекені қатты сағыныпты. Осы туфли дәл келсе, соған үйленемін депті. Күлбекенің әпкелері аяқ киімді киіп көріпті. Үлкен әпкесі тіпті аяғының үлкен саусағын кесіпті. Екінші әпкесі өкшесін кесіпті. Бірақ аяқ киім тек Күлбекеге шақ болып, ол нағыз қалыңдық болып шықты. Ханзада Күлбекені сарайға апарды. Олар ұзақ әрі бақытты өмір сүріпті.